Алматыдан 30-ақ шақырым жердегі қарой халқының тапқанымыздың барлығы таксиден артылмайды деп арызданып жатыр. Ел мекенге қатынайтын қоғамдық көлік осыдан 10 күн бұрын тоқтап қалған. Міне содан бері қарыс қадам жердегі қалаға қатынау үшін әр тұрғын күніне кем дегенде 3000 теңге жұмсайды екен. Ал шенеуніктер шағым тыңдап проблемамыз шешіп бергеннің орнына көпшілікті күлкетеді дейді ашынған ауыл тұрғындары. Әрі әкімдік өкілдері өздері де бұқараның бас ауруына айналған мәселені реттеуге қауқарсыз екенін мойындап отыр. Осыдан 10 күн бұрын Қарой округіне қатынайтын 10 қоғамдық көлік қыс тасымалын тоқтатқан содан бері елді мекен халқы үшін Алматыға жетудің өзі мұңға айналып, себебі тапқан табыстарының жартысы таксиге кетеді. Мәселен, бұған дейін қалаға 230 теңгемен жететін ел енді жолға күнделікті кемі 3000 теңге жұмсауға мәжбүр. Оның өзі көлік табылған кезде дейді қарайлықтар, өйткені тұрғындар таңмен таласа тұрып сағаттап такси күту керек, болмаса жұмысқа кешігеді. Бір үйден қалаға 4 адам, 5 адам қалаға қатынайды да, оның екеуі студент. Қалғандары жұмысшылар. Тапқан ақшасы қазір азық түліктің бағасы ол шарықтап кетті, білесіздер. Қазір тапқан ақшасының жартысы тек қана жолмен кетіп жатыр халықтың. Салон 1000 теңге. Мына Байсерке баржын. Енді қаланың ажығына айтып оңай мен немен жетіп аламыз ары қарайша. Соға дейін 1000 бару, мына Байсерке мына 10 минуттық жерге бару келуіміз 2000 теңге керек. Даже одан да көп керек. Мысалы затымыз көп болса, таксилер үй алмайды. 2,5-3000 теңге алады. Көпшілік қоғамдық көлік қатынасы тоқтайтынын ешкім ескертпеді деді. Әрі еліміздегі ең ірі мегаполистің іргесінде отырып, жаңа автобусқа жармағандарына қайран. Сондықтан олар аудан билігінен қазіргі автопаркпен келісімді бұзып, басқасын табуды талап етіп отыр. Негізгі шарт қоғамдық көлік қала стандартына сай болуы тиіс. Шенеуніктер де автобустардың жүрмей қалатынын білмедік деп отыр. Ол кісілер ешқандай ескерту де айтқан жоқ, 6-15 күн тоқтатып тастады. Мен бұрында іске автопаркке бардым өзім, бүткіл біздің автобустар барлығы сол жаққа қойып қойған. Округ әкімі қоғамдық көлік дизель тапшылығына байланысты тоқтатты деді. Қазір тиісті шаралар қолға алынып, дизель де жеткізілген екен. Бірақ бұл бағыттағы автобустардың қашан қатынай бастайтыны белгісіз. Әзірге ауыл халқын тасуы тиіс темір тұлпарлар автопаркте әлде қаңтарылып тұр. Ал бекет басшылығы орында жоқ. Соған қарағанда қарайлықтардың талабы дәл қазір орындала қоймайтын секілді. Нұрболат Жаңабекұлы, Ринат Әбілқайыров, Информбюро, Алматы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информбюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информбюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.